алейкум, эфирде апта тынысы руслан жылқыбай қазақстан мұсылмандары діни басқармасы қажылық миссиясының төрағасы найыб мүфти серікбай қажораз қажылық компаниялармен кездесу өткізді келісім нәтижесінде флайнас әуе компаниясы еліміздің қажыларына толықтай қызмет көрсететін болды бұл бастама қажыларымызға қызмет көрсету сапасын арттыру жұмыстарына ықпал етеді деді қажылық миссиясының төрағасы басқосуға қатысқан қажылық компаниялар өкілдері де бұл бастаманың қажылар үшін оңтайлы жағдай туғызып отырғанын айтты бүгінде алматы қаласынан меккеге таяу орналасқан жидда шаһарына дейін ашылған тікелей рейс қажыларға уақыт пен қаржы үнемдеуге мүмкіндік береді биылғы қажылық маусымы алла нәсіп етсе он бірінші қыркүйектен басталады және биылғы қажылық маусымындағы ерекше жаңалық біздің елімізден тікелей алматы қаласынан сауд арабиясының меккенің жанындағы жидда және қасиетті медина қалаларына тікелей әуе рейстері жолға қойылып отыр бұл жұмыс қазақстан мұсылмандары діни басқарма жанындағы қажылық миссиясының және сауд арабиясының менен осындай келісім шарт негізінде жүзеге асып отыр бұл біздің отандастарымызға көптеген жеңілдіктер мен мүмкіндіктер тудырып отыр сауд арабиясы қажылық маусымына дайындық үстінде бүгінде елдің 18 қозғалыс компаниялары 17.500 автобусты қызметке сақадай сай етіп қойды бұл автобустар қажылық уақытында бір сәтте 1 миллион үш қонақты тасымалдауға арналған бұдан бөлек осы мақсатта тағы 1696 жаңы автобустар сатып алында. көлік компаниялар жетекшілерінің бірі Ахмет симбаа қазіргі таңда келетін қонақтарды күтіп алуға дайынбыз оларды рәсімін орындауға және елдің көрнекті жерлерін зиярат етуге арнайы барлық жағдай бар автобустар жұмылдырылып отыр деді алматы қаласы алатау ауданында жаңа меш ташылды, бұл қалың көпшіліктің көптен күткен қуанышы болатын сондықтан бұлар, мешіттің ашылу рәсіміне халық көптеп жиналды имандылыққа бет бұрған халықтың көбейгенін осы шарадан ақ көруге болады бас мүфти мешіт санының артуы арқылы елімізде дінмен бірге қоғамның да діңгегі нығайғанын жеткізді алатау мекенінде арафа мешіті, экологиялық таза жылу сақтағыш қабырға материалымен жабдықталған алла үйінде бір уақытта мың адам құлшылық ете алады әзірет сұлтан мешітінде некелерін қидырып отбасын құруға ниет білдірген жас жұбайларға арналған жанұя жарасым атты семинар тренинг өткізілді мешіт имамдарының бастамасымен елімізде тұңғыш рет өткізіліп отырған семинар барысында отбасы құндылықтары жайлы айтылып ер мен әйелдің өзара ақылары жөнінде сөз қозғалды әзірет сұлтан мешітінде некелерін қиғызып жұбайлық өмірге алғашқы қадамдарын құлшылық ордасынан бастауға келген жастар үшін семинардың орны ерекше болды ресми деректерге сүйенсек былтырғы жылы елімізде 147.360 қырық отбасын құрған екен алайда олардың 48.420-ның дәм тұзы жараспай қайта ажырасқан семинардың мақсаты жанұя құруға талпынған жасшы бойларға жөн сүлтіп, керекті кеңес насихат беру ғарышқа адамдар мен жүктерді тасуға арналған лифт салуды канадалық компаниясы патенттеп алды мұнара биіктігі жерма шақырымды құрайды бұл жер бетіндегі ең бей ғимараттан 25 есе ұзын мұнараның шарбасы ғарыштық аппаратты ұшыру алаңы болмақ бұл арқылы жанармайдың 30 пайызы үнемделетін болады мамандар мұнараның жарты бөлігі ауаның қысым күшімен әрекет ететін үрлемелі материалдардан салынатындығын айтты ал жел қыпалын бәсеңдету мақсатында механизмның жүрісін үлкен ауыр дөңгелектер қойылмақ 20 21 тамыз күндері бішкек қаласында мұсылман әйелдерінің бірінші орта азиялық форум өтті форумға 80-нен астам қонақ қатысты оның ішінде елімізден де арнайы делегация бар конференцияның басты тақырыбы орта азиядағы экстремизм мен радикализмге қарсы күрес шараларына талқылы болып табылады ұлттық статистика британ қызметі 2014 жылы мұхаммед есімі 7.240 сәбеге берілген туралы директор астат. пайғамбар есімі ел орталығы лондон қаласында да ең жиі қойылады екен мамандар осымен екінші жыл қатарынан мұхаммед есімі елде жиі кезесетін айтуда мұнан кейінгі тізімде оливер және джек есімдері ұлыбританияда мұхаммед пайғамбар саллаллаху алейхи уасалям есімі 2006 2010 орынға шыққан британ корольдігінен кейін бұл көшті Нарвеге жалғастырды қазан айының он бірінші жұлдызында мәскеу қаласында он алтыншы халықаралық құран сайысы өтеді әлемнің барлық мемлекеттеріндегі құран білгірлерінің басын қосатын бұл шара ресей мүфтилері кеңесінің төрағасы равиль гайнуддиннің және мәскеу үкіметі мен ресей федерациясы сыртқы істері және мәдениет министрлігінің қолдауымен өтеді қазіргі уақытта аталмыш сайысқа әлемнің отыз мемлекетінен үміткерлер қатысатыны анықталып отыр бұған қоса көрермендер арасында да ұтыс ойындары ұйымдастырылып кіші қажылыққа үш жолдама берілмек осы келіп түскен ақпараттарымыздың рет осындай болды қашанда жағымды жаңалықпен жүздескенше еліміз тыныш жұртымыз аман болғай